Алматыда курьерлер тағы да бас көтерді. Бұл жолы Глова қосымшасын тамақтасушылары башыларының қылығына наразы. Күні бойығы еңбектеріне тым төмен ақы төленіп жатқанына шағымдаған жігіттер жұмысқа шығудан түгел бас тартып компанияның бас кеңсесінің алдына жиналды. Қазір көп жұмыс істейсің, бірақ аставасың, міне сол ғана біздің тірі. Тек қазір күн ыстық қанша? Қазір 40 градустың асы, біз жері 4 мезгіл жұмыс істейміз біз. 4 мезгіл, қандай мезгіл болсын жұмыс істей береміз. И тек жаңбыр жауғанда ғана арасында бонус қосу мүмкін, бірақ қалған жағдайда бонус жоқ бізге. Бұл таңның атысымен күннің батысына дейін тамақ тасып, күннің көрген небәрі 20-25 жастағы жігіттер. Айтуларынша, өздері қызмет ететін компания басшылығы барған сайын төлемақыны азайтып жатыр екен. Керісінше, жұмысты қиындатқан. Курьерлердің арқасында табыс тауып отырған мекеме тапсырыстың үстіне тағы тапсырыс қосып беріп, ақыр соңында үлгермеген жігіттер опық жеп қалып жатыр. Өйткені карантинге байланысты сауда үйлерінде, мейрамханаларда кіріп шығу тәртібі күшейтіліп, кезек көбейген екен. Бірақ оған қарап жатқан компания жоқ. Күту уақыт небәрі 2 минут өтіп, кешіккен курьердің тапсырысын тартып алып қана қоймай, ақшасын қысқартып жатқан көрінеді. Қыспаққа алуды қойып, төлемақыны көбейтуді талап еткен жігіттер жұмысқа шығудан бас тартты. Алайда олардың орындарына басқа жұмысшы табатынына сенімді болса керек, компания басшылығы курьерлердің талабын орындаудан бас тартты. Жалақыға қатысты айтар болсақ, төлемақыны көтермейміз. Себебі ақыларын онсыз да жақсы төлеп жатырмыз. Бізде қазір жұмыс уақыты 10 сағат. Олар болса 12-13 сағатқа көбейтіндер деп жатыр. Бұл талаптарын да орындай алмаймыз. Себебі біздің бизнес модель сондай.